Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі біздің тақырып дәрісіміздің жинақтау регистрлері. Жинақтау регистрлері осы уақытқа дейін біз қарастырған анықтамалықтар, құжаттар секілді, оларда қолданбалы конфигурация объектілері болып табылады. Олар не үшін қажет деген сұрақ туындайтын болса, олар қаражат қозғалысын есепке алу. Яғни, мысалы, қаржы, тауарлар, материалдар сияқты нелердің сандық көрсеткіштерін есепке алу механизмінің негізін құрайды. Бұл бізде қойманың есебі, есеп айырысу, жоспарлау сияқты бағыттарды автоматтандыруға мүмкіндік береді. Яғни, былайша айтқанда, сандық мәліметтерді есепке алу ғой. Арғарай. Жинақтау регистрін біз көп өлшемді өлшеу жүйесін құрайды. Және ол бірнеше өлшемдер бойынша сандық деректерді жинақтауға мүмкіндік береді. Мысалға айтатын болсақ, мысалы, номенклатура мен қойма бөлігінде тауарлардың қалдықтары туралы ақпаратты немесе компанияның номенклатурасы мен бөлімшесін бойынша сату көлемі туралы ақпаратты жинақтауға болады регистрге. Ең бірінші жинақтау регистрінің стандартты деректемелерін қарастырайық дейді. Яғни стандартты нелері, құрылымға жататын мәліметтері. Ең біріншісі ол кезең, период былайша айтқанда, қозғалыс күні. Бұл периодтағы қозғалыс күні құжаттың күнімен сәйкес келуі міндетті емес. Яғни, сіз білесіздер, құжатта да оның күні сақталады, регистрде де период кезеңі сақталады. Ол регистрдің, былайша айтқанда, қозғалысқа түскен күні. Ол құжаттың күнімен сәйкес келуі міндетті емес. Келесі тіркеуші, регистратор дейді, яғни. Бұл тіркелімде жазба жасайтын құжат. Келесі жол нөмірі. Яғни бұл тіркеуші шегінде бірегей жазба жиынындағы жолдың реттік номері. Келесі әрекет действие. Жазбаны виртуалды кестелерге енгізу үшін жауап береді. Және соңғы қозғалыс түрі. Вид. Бұнда келу немесе тұтыну. Екі түр болуы мүмкін. Осы сипаттамалармен сипатталады негізгі жинақтау регистрі. Арғарай. Жинақтау регистрінің өлшеу деген түсінік бар. Ол не? Ол өлшеу. Бұл бухгалтерлік есеп жүргізілетін бөлім. Измерение, яғни. Келесі ресурс. Жинақтау регистрі немесе тіркелімінің ресурсы. Ресурс дегеніміз не? Ресурс бұл жоғарыдағы жазылған өлшемдер бойынша ақпаратты сақтайтын өріс. Яғни жаңағы бухгалтерлік есеп жүргізілетін бөлім бойынша ақпаратты сақтайтын өрісті ресурс деп атаймыз. Өлшемдер ресурстарын өзара әрекеттесуі координат жүйесі ретінде схемалық түрде мұндай қылып бейнелуге болады. Келесі суретті қарайға болады. Мысалы, өлшемдер және ресурстар. X және Y осьтер ретінде екеуін келтірген. Келесі жинақтау регистрінің немесе тіркелімінің түрлері дейді. Негізі жинақтау регистрінің екі түрі бар. Ол айналымдар және қалдықтар. Енді әр қайсына жеке-жеке қысқаша анықтама беретін болсақ, егер жинақтау регистрінің мақсаты қалдықтарды алу болып табылмаса, онда жинақтау регистрінің айналым деген түрін пайдалану міндетті. Айналым регистрін пайдаланудың көп кездесетін мысалы, ол сату көлемін тіркеу. Бұл жағдайда біз белгілі бір уақыт аралығында қандай сатылымдар болғанын білуіміз керек. Яғни бұл жерде қалдықтың ешқандай қатысы жоқ болады. Сол кезде айналымды қолданамыз. Ал егер жинақтау регистрін пайдалану мақсатының бірі
белгілі бір кезеңдегі қалдықты алу болса, онда бізге жинақтау регистрінің қалдық деген түрін қайда қолдану қажет. Бұл жинақтау регистрінің бұл түрі қалдықтарды да айналымдарды да алуға мүмкіндік береді. Мұндай тіркеу үшін жүйе қалдықтарды автоматты түрде есептейді. Қалдық регистрінің мысал ретінде қоймадағы тауарлар кассадағы ақшаның қалдығы мысал бола алады. Келесі жазбалардың бірегейлігі дейді. Жинақтау регистрінде сақталатын жазбалардың бірегейлігін жүйе өзі қамтамасыз етіп отырады. Осының арқасында жинақтау регистрінде регистрінің бір құжаттың бір жолында жататын екі жазба бола алмайды дейді. Яғни жинақтау регистріндегі жазбалар қайталанбайды деген сөз. Келесі, жинақтау регистрінің функционалдық мүмкіндіктері. Қандай функционалдық мүмкіндіктері бар? Атап айтатын болсақ, жинақтау регистрі әзірлеушіге ұсынатын негізгі функционалдық мүмкіндіктері. Берілген өлшемдер бойынша берілген аралықтағы жазбаларды таңдау. Яғни біз аралықты көрсете аламыз және өлшемді көрсете аламыз, иә? Келесі, тіркеуші бойынша жазбаларды таңдау. Яғни кім тіркеді, сол бойынша жазбаларды іріктеп алу. Келесі, өлшемдердің берілген мәндері бойынша көрсетілген уақыт сәтінде қалдықтар мен айналымдарды алу. Жаңағы екі түрі бар, қалдық пен айналым дедік, солар бойынша мәлімет алу. Тіркелімге жазудың жоғары параллелизмін қамтамасыз ететін нәтижелерді бөлумен жұмыс режимі. Келесі, ағымдағы нәтижелерді пайдалануды өшіру. Яғни, керек емес болғаннан кейін өшіріп тазартып тастауға болады. Келесі, көрсетілген күнге қорытындыларды есептеу. Күн бойынша есептеу мүмкіндігі. Келесі, тіркелімге жазбалар жинағын оқу, өзгерту және жазу. Жаңасын қосу, ішінде барын өзгерту немесе оқып шығу, иә. Келесі, тіркелімге нәтижелерді қайта есептемей жазу мүмкіндігі. Және соңғысы, қорытындыларды толық қайта есептеу және көрсетілген кезеңдегі қорытындыларды қайта есептеу дейді. Осы функционалдық мүмкіндіктерді қарастыруға болады жинақтау регистрімен. Тағы айтатын болсақ, жинақтау регистрлерін қажетті есептерден жобалау қажет, яғни Адинес 8.3 жүйесінде ең қиын нәрсе ақпаратты кез келген уақытта оңай алу үшін оны дұрыс сақтау. Регистрді жобалау ерекшеліктерінің ішінде регистрді өлшеу ретінде сәйкес дұрыс орналастыру қажеттігін атап өткен жөн. Ең алдымен жүйеде жиі сұралатын өлшемдерді қою керек дейді. Осы индекс жинақтау регистрлерінің ішінде ең біріне индекстеу қасиеті бар атап өтетін. Бұл өлшеу кезінде деректерді алу кезінде жиі таңдауды жоспарлау, жоспарланған және бұл өлшемде көптеген нұсқалар болуы мүмкін жағдайларда өлшеулерге орнатылуы керек дейді. Мысал ретінде айтатын болсақ, мысалы тауар қоймалары деген регистр бар. Оның өлшемі қойма болады, иә? Келесі қойма номенклатура болады, ресурсы саны болады солардың. Енді осы жерде номенклатураны индекстеу дұрыс болады, ал қойма өрісін индекстеудің қажеті жоқ. Себебі жүйеде қоймалар саны маңызды емес дейді. Қысқаша индекстеу қасиеті туралы мысал келтіріп атап кеткен. Так, бұл жерде енді мен жинақтау регистрі туралы маңызды деген ақпараттарды қысқаша беруге тырыстым. Сіз практикалық лабораториялық жұмыстарда әлі де тапсырмаларды орындап, жинақтау регистрінің түрлерімен және қасиеттерімен, функционалды мүмкіндіктерімен танысасыздар. Қазір осы видео дәрісті қарап болғаннан кейін шағын қысқаша блиц тест бар, соған жауап беріңіздер. Сосын форумда, егер сұрақтарың болса, форумда сұрақтарыңызды жазуға болады.